Социалдық тармақтарда рухи мұрас жаңы қонышындағы бір үй-бүлө үйінен шығарылып жатқан видеосы тараған. Бұл іш бойынша Жогорку сот мындай түшіндірме берді. 2013 жылдың 15 майында Бишкек шаһарының Октябрь райондық соты Доогердің рухи мұрас көшесіндегі 32 үйдің иесінен қарызды өндіру бойынша арыз жазған. Қарыздың суммасы 574.630 сомды түзген. Бұл шешімге мақұл болған жеңілген тарап апелляциялық арызменен қайрылған. Жиынтығында Октябрь райондық соты мұрынғы соттың шешімін атқаруының жолын жана тәртібін өзгертіп, тақтау айтқанда, жоғарыда аталған турақ шайды өндіріп алу шешімін шығарған. Бұл іш әрекеттер сот атқарушы тарапынан Бишкек шаһарының Октябрь райондық сотының НАБ-ның пайдасына ГТ-ді 574.630 сом өндіріп алу жөнінде 2015 жылдың 5 мартындағы атқару барағының негізінде атқарылған. Анда тышқары ЧК-дан аны шығару жөнінде соттың шешімін атқару бойынша Бишкек шаһарының Октябрь райондық сотының атқарушылары қызметінің әрекеттеріне арыз менен сотқа қайрылған. Бишкек шаһарының Октябрь райондық сотының 2022 жылдың 21 ноябрындағы анықтамасы менен ЧК-ді арызы қанаттандырусыз қалтырылған. Бишкек шаһардық сотының 2023 жылдың 23 январындағы анықтамасы менен Бишкек шаһарының Октябрь райондық сотының 2022 жылдың 21 ноябрындағы анықтамасы өзгертусүз қалтырылған. Жоғарыда көрсөтүлгөн соттук актылар менен макул болбой ЧКД кассациялык даттануу менен Кыргыз Республикасынын Жогорку сотуна кайрылып, аталган иш 2023 жылдын 24 апрелинде саат 9:30 карабууга дайындалган.